Сырықсыз сауда бұл тиісті рұқсат құжаттарынсыз сапасымен шығу тегі белгісіз тауарлардың саудасы. Жыл басынан бері көше саудасын іске асырған үшін 309 азамат жауапқа тартылды. Мамандар шаһардың шырайын қашырып отырған көше саудасын жүргізу ережелері туралы айтып берді. Ол туралы келесі бейнематериалда. Ұйымдастырылмаған сауда саттық бұл жергілікті атқарушы орган белгілеген орындардан тыс сауда. Оны ретке келтіру және жою мақсатында көшпелі саудаға арналған орындарды қала әкімдігі анықтайды. Қазіргі таңда Семей қаласында стационарлық емес сауда объектілерін орналастырудың 13 орны бекітілген. Олар алдайға дейінгі мерзімге азық-түлік және азық-түлік емес тауарларды маусымдық өткізу үшін бөлінген. 3-5 сауда нүктесін қамтитын әр орынның ауданы 10 шаршы метрді құрайды. Қаламызда қазіргі кезде осы стихиялық саудамен күресу осы жаз мезгілінде өте бір қарқынмен жүріп жатыр. Өйткені өздеріңіз білесіздер, мынау бақша өнімдері бар, және де мынау маусымға байланысты азықты жеміс-жидектер бар. Осылардың бәрі біздің саудагерлер осы стихиялық түрде сауда жасағанда кейде орын таба алмай белгіленбеген жерлерге шығып кетеді. Бейберекет сауда ошақтарының басым көпшілігі жолдардың бойында орналасқан, санитарлық талаптарға сай келмейді. Бұл өз кезегінде өнімдердің сапасы мен қауіпсіздігіне кері әсерін тигізетіні анық. Тамақтану орындарының персоналдарына бірнеше талаптар қойылады. Ол ең біріншіден іргелес аумақтары, яғни аумақтары таза болуы қажет. Екіншіден оның ілеспе құжаттары болу қажет, яғни әрбір өнімнің ілеспе құжаттары болу қажет. Үшіншіден осы персоналдарға қойылатын талаптар, яғни оның медициналық құжаттары болу қажет, медициналық кітапшасы, жұмысқа жіберілгендігі жөнінде құжат және медициналық өтуден өткені туралы құжаты болу қажет. Одан бөлек жаңағы мүкәммалардың тазалығы болу қажет, және де әрбір осы өнімдердің жарамдылық мерзімі сақталуы қажет. Кәсіпкерлік кодекске сәйкес санитарлық қызмет әртүрлі дүңгіршектерді жылдам қызмет көрсететін тамақтану нысандарын және басқа да мекемелерді тек өтініштер бойынша тексереді. Сондықтан санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасының мамандары қандай да бір антисанитариялық жағдайлар анықталған жағдайда жауапты тұлғаларға тікелей жүгіну қажет дейді. Қазақстан Республикасының кәсіпкерлік кодексінің талаптарына сәйкес қазіргі уақытта санитарлық эпидемиологиялық бақылау органдары өздігінен тексеріске жаңағы шыға алмайды. Себебі осы жаңа жоғарыда айтылған кәсіпкерлік кодексінің талаптары бізді құзыретімізді шектейді. Осы себептен қаламыздың тұрғындарына, азаматтарымызға айта кететін жағдай, осы біздің қаламыз ортақ, ондағы жаңағы осындай жабай тұрған сауда орындарын білсеңіздер, немесе заңсыз тұрғыда жұмыс істеп жатқан дүңгіршектерді білсеңіздер, е-өтініш бірыңғай базасы арқылы арыз шағымдарыңызды түсірулеріңізге болады, немесе осы біздің басқарманың мекенжайына келіп өздеріңіздің арыз шағымдарыңызды түсірулеріңізге болады. Белгіленбеген орындардағы сауданы қадағалайтын заң бар. Оның аясында полиция қызметкерлері тұрақты негізде рейдтік іс-шаралар өткізеді. Жергілікті атқарушы органмен бөлінген орындардан тыс сауда үшін Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 204-ші бабы бойынша әкімшілік жауапкершілік көзделген. Ағымдағы жылдың басынан 204-ші бабы бойынша құқық бұзушылық жасаған үшін 309 тұлға жауапкершілікке тартылды. Осы құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында учаскелік полиция инспекторлары сауда орны бойынша күнделікті рейдтік шаралар жүргізуде. Айта кетерлігі, белгіленбеген орындардағы сауда саттық үшін Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 204-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша ескерту немесе 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл көзделген. Егер де саудамен айналысатын азаматтар әкімшілік жаза қолданғаннан кейін бір жыл ішінде бұл әрекетін қайталайтын болса, онда ол азаматтарға Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 204-ші бабының 2-ші бөлігі бойынша 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Сұлтан Жоламанов, Малика Мұхтарова, Аружан Таубекова, Аян Мұхтарұлы, Семей телеарнасы.